бастай берейік уақытымыз тағы жеті минут өтіп кетті так ойын сүйегін екі рет лақтырғанда жоғарғы бетіндегі сандардың қосындысы үш болып шығу ықтималдылығы жоғарғы сандардың қосындысы үш болу үшін бір мен екі или екі мен бір шығу керек дұрыс па кеттік бірінші кубиктің ықтималдылығы общий количество алтау бізге керегі қаншау біреу екеу бір или екіа болды бір түссе де болады екі түссе де болады на енді екінші кубикте о вообще да алтау бірақ бізге керегіекеу бізге керек, уже біреу ақпу. е -ге? А, екі ғана түсу керек қой. бірінші кубиктің саға алты жағы бар Үм. екінші кубиктің де алты жағы бар біз бүйттік бізге керегі бірінші кубикте бір түссе де болады екі түссе де болады бірақ мына үш төрт бес алты дегендер түссе уже қосыныса үш болатындай санды келтіре алмай қаламын мен значит бізге керегі бір мен екі сол үшін алтыдан екі дедік дұрыс па иә енді мен бірінші кубикті тастасам или бір түседі или екі түседі бір мен екі бірдей түсуі мүмкін ба Жоқ. жоқ конечно бір кубик тастасаң бір ақ сан шығады ғой или бір yeah. шығады или екі шығады бір шықты дейік онда екінші кубиктен кім керек маған? иә yeah, екі yeah, yeah. егер бір түсті онда мына жақтан маған екі ғана керек сол үшін алтыдан бір болып тұр ал мақұл екі түсті дейік мына жақта онда по мына екінші кубиктен қанша керек қосқанда үш шығу үш үшін бір керек бір бір керек сонда бірінші кубиктің ықтималдылығы алтыдан екеу екінші кубиктің ықтималдыдығы алтыдан біреу сонда вообще бәрі он сегіз -де. екіде екі мен екі түсіп қалады болмай ма қосындысы төрт үш болсын ғой жоқ жоқ оны оны ғой бірақ біз айтып қой, қой ыы ана 6 алтыдан екі ана жақтан алтыдан бір дейді 6 алтыдан бір деген кезде тек қана бір емес екі түсіп қалуы мүмкін бе деп біз өзіміз ғана таңдап аламыз тек қана бір түсу керек деп иә иә не егерде ана жақтан бір түсіп қалса онда ана жақтан екі болып өзгертіп кете салады ма автоматически иә вероятностьт бәрі разница жоқ қой точно түсіндің ба онша қатты емес бірінші кубикте саған керегі қанша сан бір немесе екі екі сан екі сан иә екінші кубикт керг қанша сан біреу болды емес пе бірінші кубик алтыдан екі екінші кубик алтыдан бір жоқ сонда айтыпжатқан кезде ше мынау екі ә, біріншісінде бір немесе екі болып қалуы мүмкін де біріншісіне бір түссе екіншісіне екі түсу керек та ал біріншісінде екі түссе екіншісінде автоматически бір болып кетеді да ал ә, ол ә, үш түсіп қалады деген не жоқ па ол лақтырғаныңна байланысты ғой лақтырсаң түсе береді ғой әңгіме былай математика ешқашан өмірдегі ситуацияларды қарастырмайды сенің андай саусағың ол кубикті қалай лақтырады или ол кубикті вообще қандай қызық емес тема былай кубиктің алты жағы бар м саған керегі қанша екеу екеу значит сол екеуінің түсу ықтималдығы алтыдан екі болды ол екеуі қалай түседі может түспей қала ма миды қатырмайды ол ол екеуінің түсу ықтималдығы алтыдан екі Ол былайша айтқан кезде отыз үш процент гарантия бере аламыз бір мен екінің шығу ықтималығы түсінесің uh -huh. ба иә yeah. енді ал мына жақтан саған керегі или бір или екі деген бір ақ керек екеуінің біреуі ақ керек мхм сол үшін бір дейміз ал екеуінің біреуінің шығу ықтималдығы алтыдан бір алтыдан бір деген ол уже 0.16 он алты береді м енді екеуін көбейтсектең он сегізден бір деген бұған қанша процент екенақы жетпейді екен нөл нөл бірнәрсе болып кетейін деп тұр ғой иә түсіндің ба түсінбедің ба түсіндім давай кеттік екіде алпыс тоғыз ойын сүйегі екі рет лақтырғанда жоғарғы бетіндегі сандардың қосындысы алтыға тең болып шығу керек дейді жоғарғы бетіндегі сандардың қосындысы алты болу үшін бірінші кубиктен қандай сандар шықса болады төрт ә, бесеуі де бесеуі де жарайды ә. бір шықса да бола береді екі үш төрт бес шықсы бірақ алты шықса болмай қалады уще дұрыс паә иә yeah. значит бірінші кубиктің ықтималлығы алтыдан бес бізге керегі бес сан общий количество алтау ада біреу болад ма екінші иә алтыдан біреу ақ керек ол Енді көбейтек 36 да ойбай. 36 да 5 болады. Болма? Арғыра кеттік. Так, но есіп кейін яқташы мынндай есептер шығардық па памен жаңа қай есеп есепті шыардым сондаибіз неге анау қызыл есепке келіп не істеген емеспіз Айы, иә дұрыс екен де жетпіс амангелді мен әсемгүл дүкенге кім баратынын анықтау үшін ойын түйегін бір реттен лақтырды екеуі -бір, бір реттен лақтырады егер олардың ұпайларының қосынса, алтыдан артық болса онда дүкенге амангелді баратын болды әсемгүлдің дүкенге бару ықтималдығын тап сонда дүкенге бару үшін значит <coughs> ана екі санның қосындысы алтыдан кішкентай болу керек иә yeah. дұрыс па <coughs> ал қосындысы алтыдан кішкентай болатын сандарды ойлап табыңдар төрт ә, пен бір үш пен екі алтыдан кішкентай болу үшін бірінші кубиктен қанша сан шықса болады бізге так түр бір төртке дейін бір екі үш төрт знаит алтыдан төрт беске дейін болмай қалады ғой берік бесіншісі егер біз бес бестің өзін счет санасақ оған екінші кубиктен бір шықса қосындысы алты болады да ол алтыдан кішкентай болмай қалады ғой болды болды Ө, енді мақұл бірінші кубиктің ықтималдығы ұқ, алтыдан төрт екен екінші ше алтыдан бір неге алтыдан бір а, жоқ ына жақтан ә, бір шықса анаған төрт шығуға болады деген сөз екі шықса үш шығуға болады деген сөз солай ма мына жақтан бірақ цифр керек қой ағай бағанағыдай төрт шықса екі болады. төрт ода да төрт емесү иә алтыдан төрт емес па так иә алтыдан төрт болу керек менің ойымша давай комбинация санаймыз кеттік бірінші кубиктен бір шықса қосындысы алты болу үшін алтыдан кішкентай болшкенй бірде бір аол бірде үш бірде төрт болса бола ма бірінші кубиктен екі түссе бірде екі а екіде бір екіде екі екіде үш болса бола ма иә бірінші кубиктен үш түссе үште үш бір үште екі бірінші кубиктен төрт түссе тек қана төртте бір бар қанша комбинация шықты он бізге керегі он Алтау. бізге керек он

негізінде алты жағы бар емес па отыз алты болмай ма алты жағын алтыға көбейттің ба сен үп жатқан жоқпын сендерді өзіңіздің ойыңызды айтасаңызшы қиналып кеттік қой так бізге қазір вообще саны Ө, Ө, но бір нәрселер, өй, өй, кетті, іші керек та мынау бірінші жағдайда біргей болатын нәрселер төртеу екіншісіне де төртеу кетті да бірақ оның ішінен үшеу іші керек бізге үшіншісінде төртеу да бірақ одан ішінен екеу керек төрттен біреу керек сонда әрқайсысында төртеутеуден -түр болса он алтыдан он болады солай ма жаңа отыз алты деді ғой отыз алты болады ғой мамай так так алты бірақ отыз алтыдан алты жиырма төрт па жиырма он неге жиырматөрт өйткені андай да бірінші ана бірінші не кубикті лақтырған кезде солардың төртеуі керек еді ғой бізге ал бір кубикпен ана екінші кубик алты рет түсуге болады екінші кубикпен екінші кубик алты рет түсуге болады сол үшін төртеуі алты алтыдан түседі и жиырма төрт еще он жиырма төртті бесте он болады давай идик мен сендердің миларыңды ашып жібердім негізінде әңгіме былай осы сөзді бағанада тастап кеттіңдер қайтдан тастап кеттіңдер алтыдан артық болса амангелді барады иә алты болса кім барады сонда мынаның қасында екі де төрті бар мынаның бірдбесі бар мынаның төртте екісі бар мынаның үште үші бар ғой сіз қалдырып ба общий количество қанша онда он төрт қой ойбай общий деп, ғой бізге керек он керек он төртобий алты сонымен жеті бөлінген он сегіз а енді аа, әрқа анау төртт отыз алты қайтып шығып кетті вообще н отыз алты еді боыз аы бірде бір бірде екі бірде үш бірде төрт бірде бес бірде алты дегеналма иә ну не болып кетті өй мынаны бол бол, бол, бол болды жауып алдым енді бір деп басталатын алтау болса екі деп басталатын алтау үш деген алтау общий отыз алты емес па оның ішінен төртеуі керек емес пе ондай емес па бі? біз төртеу керек деп алдық қой алтының ішінен он төрті керек бізге жоқ біріншісі ша, ненің ішінен давай жазайын ба қызық болады Аға ағай жазбай ақ қой Не, жазсын ба? Үм, бірде екі бірде үш бірде төрт е бірде бір қаыпті так екі де бір ағай оны түсіндім ма ана осы бірінші неден сүйек бірінші ойын сүйегін аан кезде төртеуі керек иә бізге иә сол төртеуін төртеуі алты алтыдан жиырма төрт болады деп ойлап отырмын не үшін отыз алты шыққанын біліп yeah. ма иә алтын квадрат ғой екі оы асық е просто ше екі ойын сүйегінен андай не еді отыз алты комбинация шығаруға болады типа иә иә оны түсініп тұр мен диманың сұрағын түсініп тұрған жоқпын әлі мындай ғой ә, біріншісі қазір ә, бізге қосындысы алты болу керек та ә, осы қосындысы алты болатын ә, деңіз да ә, сіз бірінші шекті лақтырған кезде ә, төртеуі бізге керек алты оның ішінен алтыдан төрт деп жаздық иә қазір бесеу болып кетті емес а иә иә бесеу болып кетті алтыдан бес деп жаздық онда енді бізге бесеу керек болса біріншісінен алтау екіншісінен алтау сөйтіп бесті алтыға көбейтпейміз ба неге алтыдан алтыға көбеіп отыр надан бесеу ма иә мынадан ондайлар төртеу ақ қоймындан үшеу иә мындан екеу ақ біреу ақ жоқ ол бізге керегі ғой мен жалпы айтып жатырмын да? сияқты жалпы міне отыз алты тұрған жоқ па иә болды түсіндім точно аха бізге осы отыз алтының мынау бес төрт 3 екі бірді қоссақ ұ... бағанағы сқан ді осы сандар ә, түсуі мүмкін бірақ осының ішінен бізге мынау ыыы ә, мына жасылмен боялғандар керек деп алдық иә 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 болды так екіде бір кеттіка жетіде он екі ол әсем гүлдің бару ықтималдылығы ма түсінбедімжеті бөлінген он ол әсем бару ықтималдылығы иә жеті бөлінген он сегіз иә он сегіз й он екі емес па а он сегіз так жетпіс бір кеттік ойын сүрегі алты жағыменобщем белгіленген екі рет лақтырылды екеуінің де бірдей сандармен түсу ықтималдылығы именно қандай сан түссе түсу керек екенін айтқан ба жоқ жоқ значит бірінші кубиктен қандай, ма? қандай сан шығатыны біз үшін маңызды ма жоқ бірінші кубиктің ықтималдығы алты санның алтауы да жарай береді деген дұрыс па иә бірақ алты санның алтауының әйтеуір біреуі түсетін мысалға арсен біреуін таңда қандай сан түссін бес 5. Енді екеуінен де 5-те 5 шығу үшін онда екінші кубиктің ықтималы қанша? 1. Алтта 1. Бүгін екеуін көбейтсек алтта 1 шығады. Әккам түсіндік бе? Әмін түсіндік бірінші кубиктің ықтималдығы алтыдан алты өйткені бірінші кубиктен бір шыға ма екі үш төрт любой шыға беруі мүмкін бәрібір х ал бірақ екінші кубиктен бәрібір емес екі шықты ма онда мына жақтан да екі шығу керек үш шықса үш шығу керек сонда екінші кубик мынаған тәуелді болып қалды ғой сол үшін екінші кубиктен алты санның біреуі ақ керек екеуі алтан болаы иә иә екіде жетпіс екі екі ойын лақтырылды түскен сандардың қосындысы жеті болу сандардың қосындысы жеті болатындай бізге керегі қаншау біріншісінде алтау деп болады иә бір мен алты бір, да, истіне, пейс, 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 бірде бір бірде а? екі бірде үш бірде төрт бірде бес бірде алты бола береі ма бәрі жоқ иәй иә болмайды ғой жеті болу керек қой жеті болу керек деген ғой общий отыз алты комбинация бар короче и иә так бірде алты деген біреу ма бірде иә де бес я на үшіншісі е екен ғой иә иә үште төрт одан кейін төртте алтыда бізге керегі алтау басынан бағана бізге керегі отыз алты бар екенін түсіндік қой иә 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 енді солардың ішіндегі қосындысы жеті болатындар бірде алты Егі бес үште төрт төртте үш бесте екі алтыда бір емес па бі. бізге керегі алтау сонда керек нәрсенің количествосы алты общий количество отыз алты екеуін бөлсек алтыдан да сұрақ бар ма жоқ ә, болса кеттік онда ары қарай екіде жетпіс үш үш карточкаға бір бірден а с ж әріптері жазылған олардың келесі бетінен аударылып бір бірімен мұқият араластырылды бір бірі карточкадан бір -бір алып бір қатарға тізіп шыққанда жаз сөзінің шығу ықтималығын тап дейдім әңгіме былай жаз деген сөзді шығару үшін бірінші маған қандай әріп керек Қүші керек үштен бір үштен бір ж ның шығуы ықтималығы үш нәрсенің біреуі ж а з ж дұрыс па ж бітті жоқ енді кім қандай әріп керек маған а керек аның шығу ықтималығы бірден бір